Өңір башысы Қали Есқалиев мерекенің өзгеше ахуалға тұспа-тұс келуіне орай майдангерлерді онлайн режимде құттықтады. Благодаря поддержке и привлечению сил волонтерского движения к формату онлайн-общения удалось подключить ветеранов войны, проживающих как в черте города, так и во многих районах области. Облыс әкімі аудандар мен Орал қаласынан байланысқа шыққан ардагерлерге Сұрапыл соғыстағы майдангерлердің көрсеткен жау жүрек ерліктеріне бүгінгі ұрпақ бас иетінін айта отырып, отан үшін кеудесін оққа тосып, бейбіт өмір сыйлаған қарт жауынгерлерге алғысын білдірді. Қайырлы күн, ардақты соғыс ардагерлері, сіздерді Ұлы Отан соғысының жеңісінің 75 жылдығын мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Баршамыз үшін бұл күннің орны да, орайы да бөлек. Бұл аға ұрпақтың ерлігін мәңгілік ел есінде сақтауға арналған қастерлі мереке. Сіздердің батылыңыздың арқасында біз бүгін тәуелсіз Қазақстанда бейбіт өмір сүрудеміз. Бұл күн майданда парыз бен намысты алға қойған ел мен жерін бостандығы үшін жан аямай, қара ниет жауға төтеп берген жауынгерлердің және тылда тынымсыз еңбек еткен ағаларымыз бен апаларымыздың ерен ерлігінің биік рухының мерекесі. Олардың ерлігі ескірмейді. Қадірлі соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлері, сіздерге зор денсаулық, немере шөберелеріңізге болашақ, жарқын болашақ тілеймін. Еліңізге бейбіт өмір тілеймін. Добрый день, уважаемые участники войны, ветераны войны. Я поздравляю вас с 75-летием Великой Победы. Для всех нас этот день особый. Этот день посвящен тому, чтобы подвиги старшего поколения навсегда остались в памяти его поколения. Благодаря вашей доблести, благодаря вашему подвигу, мы сегодня живем в независимом Казахстане в мирное время. Этот день посвящен подвигам и высокому духу тех, кто на фронте отдавал свои жизни, кто в тылу, не покладая рук, иногда не доедая, обделяя себя, делал все для фронта. Вместе с тем, это день памяти тех, кто не вернулся с фронта, памяти тех, кто не дожил до сегодняшнего праздника. Много семей, много родителей не дождались своих детей, своих мужей, своих сыновей. Поэтому этот день и радости, конечно, и этот день печали. Ваш подвиг, тех, кто дожил до этих дней, тех, кто не смог дожить до этих дней, он навсегда останется в памяти поколений будущих. Поэтому я хочу вам пожелать еще раз крепкого здоровья, пожелать хорошего будущего вашим внукам, правнукам и пожелать всем нам мира на этой земле. Еще раз благодарю вас за ваш героизм, за ваши подвиги, за то, что вы и в послевоенное время активно участвуете в жизни нашей страны, в воспитании молодежи. Еще раз с праздником вас, дорогие ветераны, долгих лет жизни и всего хорошего. Соғыс ардагері Тасқала ауданының тұрғыны Рабиға Зайнулина үшін 9 мамыр тек жеңіс күні емес, қария дәл осы күні дүние есігін ашқан. Онлайн байланыста облыс әкімі жеңістің 75-ші көктемінде 8-ші мүшелге аяқ басқан қарияны қос мерекесімен құттықтады. Бүгін Тасқала ауданынан байланысқа шығып отырған соғыс ардагері ардақты апамыз Рабиға Зәкірқызы Зайнулинаның толған күні. Рабиға апа, жасыңыз құтты болсын. Сізге тек мықты денсаулық, қажамас қайрат, немелеріңіздің, шөбереңіздің арасында әр қашан ақылшы болып отыруыңызды тілеймін.
Жыл сайын мамырдың мәнен айналған женіс күнінде ардагерлеріміз сұм соғыр шалмаған боздақтар рухына тәу етіп, ескерткішке гүл шоқтарын қоятын. Бұл мүмкін болмады. Алайда онлайн байланыста өздеріне көрсетіліп жатқан құрметпен әлеуметтік тұрғыдағы қолдауға ардагерлер Орал қаласынан Сағызбай Серекешев, мұғалім Абаков Петр Авдеев ризашылық сезімдерін айтты. Ал ардагерлер атынан сөйлеген соғыс ардагері Қалам Сүйіншәлиев сол уақыттағы майдан даласындағы естеліктермен бөлісіп, бүгінгі ұрпақтан тәуелсіз Қазақстандағы бейбіт өмірдің қадірін ұғынып, оны қастерлеу қажеттігін айтты. Сондай-ақ ардақты ардагер аймақ басшысымен әңгімелесу барысында көрсетіліп жатқан құрмет пен қамқорлықтарына ризашылығын білдірді. Мен ең алдыменен сендермен амандасып жатырмын. Соныменен бірге амандасыма мен қуанышты қосып жатырмын. Сол қуанышқа іліктеп, соған мәз болып, сендерді де бірге сол сондай қуанышқа қосып, бәріңді де жеңіс күніменен құттықтап, болашақ қызың тек қана құттықтап, қолтығымызда жүретін болсын дегіміз келеді. Оны әрбір адам, әрбір азамат, әрбір кешеге соғысқа қатысқан ардагерлеріміз мұтпайды. Қазіргі кезеңде бізге сендердің бір ауыз жақсы сөздерің үлкен дәріменен бірге көмектеседі. Бізді өсіреді, сау етіп, ұстайды. Елдің қуаныш тойына құшақ жайып, бірге болып жатқанымызға мәз болып, өзімізден өзіміз жайлап, теріс қарап, сендерге көрсетпестен, көздерімізге кішкентай ғана жылдап кеткен жасымыз болса айып етпесіндер. Біз әлі де соғыстағы батырлығымызды жойғанымыз жоқ. Әлі де сол салада біз. Сендердің құлдықтарына мақтанамыз. Сендердің бәрілеріне рахмет айтқым келеді. Болашақ үлкен семьялы, үлкен бақытты адам болыңдар. Рахмет. Проникновенные слова о важности сегодняшней памятной даты произнесла Алевтина Тимофеевна Митрохина. В своем обращении она поздравила всех с величайшей победой и продекламировала стихи собственного сочинения, посвященные ветеранам Великой Отечественной войны. Вот и дождались. Мелькают годы, словно дни и ночи. Не остановишь их и не вернешь назад. Все так же ясные у подруги очи, все так же нежен и прекрасен взгляд. А в жизни было все, и радость, и невзгоды, и горечью война не обошла. Но молодость, любовь и дружба все несчастья эти превзошла. Баршаңызға тағы да көп-көп рахмет. Осындай уақыт тауып, біздермен байланысқа шыққандарыңыз үшін. Әр қайсыңызға ұзақ ғұмыр тілеймін. Ең бастысы, сіздердің арқаңызда, жаңа айттым ғой, біз бейбіт өмір сүріп жатырмыз. Біз сіздерге әрдайым борыштымыз, әрдайым сіздерді есте ұстаймыз, құрметтейміз, бағалаймыз, аман болыңыздар. В этом году, к сожалению, мы в таком формате встречаем День Победы, но я уверен, что у нас будет время с вами вместе увидеться, встретиться, пойти на площадь Победы, вспомнить тех, кто сейчас не с нами, поклониться им. Вам всем желаю крепкого здоровья. Пусть ваши дети, внуки, правнуки помнят об этом, помнят о вашем подвиге, о ваших ратных делах.
И мы вечно благодарны вам за то, что вы сделали во время войны, за то, что вы спасли нашу Родину. И мы живем сейчас в независимом Казахстане, в мире, в согласии и уверенно смотрим в будущее. Еще раз низкий поклон вам всем. Спасибо. Сұрапыл жылдардағы қан майданның зардабы мен женістің қуанышы әсем әуенге бірікті. Женіс күні шырқалғанда ұлотан соғысы ардагерлерінің жанарына жас үйрілді. Эта памятная для многих песня, вдохновляющая уже не одно поколение, стала финальным аккордом этой теплой, важной для всех участников встречи, объединившей радость и благодарность всех отмечающих этот великий День Победы.